Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі біздің өтетін жаңа сабағымыз Қазақтың әйгілі композиторы, күйшісі, домбырашысы, дирижері Нұрғиса Тілендиевтің өмірбаянымен, шығармашылығымен және Саржайлау әнімен танысатын боламыз. Балалар, біз бірінші сабағымызды бастамас бұрын не жасаймыз? Дұрыс айтасыңдар, біз дауыс жаттығуын жасаймыз. Олай болса, бірінші жаттығуымыз ашық буын, мам. Мам, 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 мам. Мам, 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 мам. Тамаша балалар, осымен біздің жаттығымыз аяқталды. Балалар, енді мен сендерді Нұрғиса атамыздың өмір жолдарымен таныстыра өтейін. Тілендиев Нұрғиса Атабайұлы 1925 жылы 1 сәуір күні Алматы облысы, Іле ауданындағы Шилікемер ауылында дүниеге келген. Әкесі Атабай домбырашы, халық әндерінің білгірі болған. Шешесі Салиха да музыканы жақсы көрген. Өлең айтқан, тіпті сырнайда да ойнаған екен. Нұрғиса бала кезінен бір орында отырмайтын. Анасы балам бір бәлеге орнып қалмасын деп, аяғын ағашқа байлап қойған кездері де болыпты. Артынан баланың энергиясын домбыраға қарай бұрған. Сөйтіп Нұрғиса атамыз 5 жасында әкесінен домбыра тартуды үйренген, ал анасы ноталық сауатын ашты. Нұрғиса Тілендиев домбырамен қатар бокспен де айналысқан. Алайда Ахмет Жұбанов не бокс, не музыка деп шарт қойған кезде Нұрғиса атамыз әрине өнерді таңдайды. 1943 жылы Нұрғиса атамыз соғысқа аттанады. Сол кездегі көпшілік жастар сияқты 16 жастағы жігіт те төлқұжатына 2 жас қосып жаздырып алады. Сөйтіп 1945 жылдың 9 мамырына дейін Нұрғиса атамыз Курск шайқасынан бастап Берлинді алғанға дейінгі сарбаз жолымен жүріп өтеді. Бірнеше рет жараланады. Соғыс біткеннен кейін ерлігі үшін, Берлинді алғаны үшін және Ұлы Отан соғысындағы жеңісі үшін медальдарымен марапатталады. Нұрғиса атамыз 18 жасында өзі сұранып соғысқа аттанған, үш жерінен жарақат алғаннан кейін аман есен еліне оралады. Сонда да талантты, жас өнерін әрі қарай жалғастырады. Келгеннен кейін ұлттық аспаптарды жинап, оркестр құрды. Нұрғиса атамыз өте өмірге құштар жан болған. Ол 400-ден астам ән жазған, 11 фильмге музыка жазған. Нұрғиса Тілендиев халық артисі, республика өнірінде еңбегі сіңген қайраткер, еңбек қызыл ту орденімен марапатталған. Кеңес елінің халық артисі, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 1998 жылы Нұрғиса атамызға халық қаһарманы деген атақ берген екен. Балалар, енді осы Нұрғиса атамыздың Саржайлау әнін бәріміз бірге орындап көрейікші.
Тамаша балалар. Біз жаңа саржалау әнін тыңдадық және бірге қосылып айттық. Енді айтыңдаршы, осы ән қандай ән? Дұрыс айтасыңдар балалар. Ол өте нәзік, әсем. Ол өз тыңдаушысын бірде желпіндіріп, бірде тәтті мін толқынымен тербететін ырғақты ән екен, иә? Тамаша балалар. Балалар, енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Экраннан көріп отырғандарыңыздай, сұрақтарға жауап береміз. Нұрғиса Тілендиев деген кім? Нұрғиса Тілендиев нешінші жылы және қай жерде дүниеге келді? Нұрғиса Тілендиевтің әкесі кім болған? Нұрғиса Тілендиевтің анасының есімі? Нұрғиса Тілендиев музыкадан басқа тағы немен айналысқан? Нұрғиса Тілендиев нешінші жылы соғысқа аттанады? Нұрғиса Тілендиев қандай медальдармен марапатталады? Нұрғиса Тілендиев қаншаға жуық ән жазған? Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев нешінші жылы халық қаһарманы деген атақ берген? Нұрғиса Тілендиев нешінші жылы қайтыс болды? Ал енді үй тапсырмасын берейін. Бірінші, дауыс жаттығуларын қайталау. Екінші, саржайлау әнін жаттау. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет.